Көрермендер, эфирде сіздің аузыңызда абалар алмасы, және де мен Алиса Аманова. Бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Дүйсекенова Жанаргүл Балғазы қызы, тұрғын үй секторының меңгерушісі. Қош келдіңіз. Енді кеше Астана күніне байланысты осы 900-ге жуық ақтөбеліктерге жаңа пәтер кілтін табыстадыңыздар. Көпшілік қуанып жатыр. Дегенмен көрермендердің көкейінде сұрақ бар шығар, әрине. Бұл бағдарламаға біз де қалай ілігеміз, қалайша пәтер алуға болады? Сол турасында айтып кетсеңіз. Негізінен кешеде сіз жаңа айтқан 900 жоқ пәтерлер, бұл мемлекеттік бағдарламаның аясында берілген пәтерлер. Жалпы бұл өнерлі дамыту 2020 бағдарламаның аясында. Бағдарламамыз мемлекеттік бағдарлама үкіметтің қаулысымен бекітілген. Мына қаулысы бойынша бірнеше бағыттары бар. Бірінші бағыт ол әрине кезектегі тұрғын үйлерге, кезектегі жергілікті атқарушы органдарда кезектегі кезекпен үй беру. Екінші ол үлкен бағыт Жилстройбанк аясында берілетін үйлер. Үшіншісі ол белгілі жас отбасыларға. Төртінші ол Казахстанский ипотечный компания бойынша, және де Самрұқ Қазына. Жалпы осы бағдарламалардың айырмашылығы қандай? Негізі мына бағдарламаның бірнеше бағыттар Ақтөбе қаласында белсенді түрде жұмыс істеп жатыр. Әрбір бағыт тұрғындарды, кезектегі азаматтарды тұрғын үй мәселесімен шешу бірінші мақсаты. Әрбір бағдарламаның айырмашылығы да әрине де бар. Бірінші ол жергілікті атқарушы органда тұрғын үй мәселесі, бұл үйлер тек қана кезектегі азаматтарға кезекпен беру мәселесі. Жалпы кезектегі дегеніміз бұл тұрғын үй қатынастары заңына сәйкес кезекке тек қана 5 санат тұра алады. Бұл бірінші ұлы отан соғысының азаматтары, жетім балдар, әлеуметтік осал тобына жататын азаматтар, бюджет саласында жұмыс істейтін азаматтар, және де бесінші ол аварийлік тұрғын үйде тұратын азаматтар. Жалпы 5 санат осы бағытқа кіретін, және де осы кезекке тұрған азаматтарға үй тек қана кезек тәртібімен беріледі қатаң түрде. Және де келесі бағдарламаның бағыттарында, мысалы Жилстрой банк болса, онда Жилстрой бағдарламаның аясында жеңілдікпен, процентпен үйлер беріледі. Егер де Казахстанский ипотечный компания айтсақ, ол сатып алу құқығымен жалдамалы пәтерлер, яғни ай сайынғы төленетін жалдамалы ақша біреудің қалтасында емес, яғни осы ай сайынғы төлейтін ақшасы болашақ квартираның сатып алуға жұмсалатын. Және де Самрұқ Қазына, ол да Казахстанский ипотечный компания екінші түрі бағдарламаның. Екеуі де тек қана айырмашы әрбір компания, мысалы Казахстанский ипотечный компания және Самрұқ Қазына, ол басқа фонд. Екі түрлі фонд. Дегенмен қайсымен тиімді пәтер алған? Әрбір азамат өзі қарайды. Мысалы, қай жағынан тиімді. Мысалы, егер де осы жылды қарасақ, Казахстанский ипотечный компания және Жилстрой Сбербанк. Негізі әрбір үй әрине сапалы түрде. Бірақта да, мысалы, Казахстанский ипотечный компания ол Ақтөбе қаласының ішінде. Ал Жилстрой банктің үйлері қазіргі салынатқан үйлер. Олар Ақтөбе қаланың шетінде. Сондықтан да әрбір азамат өзі әрбір бағдарламада қатысқанда өзіне қалай ыңғайлы сондай таңдайды. Мысалға, ешқандай да бағдарламаға қатысы жоқ адамдар. Ақтөбелік, кез келген ақтөбелік. Мысалға, мен делік, менің басымда пәтер жоқ, үй жоқ. Қандай құжаттар тапсыру керек? Қалай пәтер алуға болады? Қазіргі таңда біздің отделіміз, тұрғын үй отделіміз, бөліміз тек қана өкінішке орай кезектегі азаматтармен жұмыс істейді. Алайда әрбір Ақтөбенің тұрғыны өз еркімен осы бағдарламаның аясында үй ала алады. Яғни егер де Жилстрой банк арқылы алғысы келсе, тура банкіге барып, шот ашып, салымшы ретінде арыз бере алады. Егер де осы бағдарламамен үй алғысы келсе. Егер де Казахстанский ипотечный компанияға қатысқысы келсе, онда әрине өз еркімен офиске барып, арыз беріп, ояқтан үйді ала алады.
Және де жас отбасы десек, ол Ақтөбе қаласындағы тұрғындарын арасында тек қана біз оны жүргіземіз. Яғни кезектегі азамат емес, тек қана тұрғындарын арасында. Осы бағыттың талабы ерлі-зайыпты некеге 29-да дейін болу керек, және де некеде 2 жылдан кем болмау тиіс. Сондықтан да әрбір адам осы мемлекеттік бағдарламасына үйді ала алады, бірақ та кейбір бағытты өз еркімен арыз бере алады, ал егер де жас отбасы болса, әрине біз наделге келіп арыз бере алады. Енді осы үйлердің сапасы мен бағасы туралы айтып кетсеңіз. Қаншалықты арзан, қымбат немесе басқа пәтерлермен салыстырғанда? Жалпы, егер де тұрғын үй жас отбасыларға болсақ, онда шаршы метр 90 мың теңге. Егер де Жилстрой банк арқылы десе, оның бағасы 100 мың теңге. Мына осы айтып жатқан бағаларымыз бұл үйдің сапасына емес, әрбір бағдарламадан бөлінетін ақшаға сәйкес. Есептеледі. Ал егер де Қазақстанский ипотечный компания болса, онда мына мәселе басқаша, яғни компания өздері үй ұсынады, олар тек қана жалдамалы ақысын тек қана төлейді. Мысалы, әрбір объект бойынша, мысалы, Ақтөбе бойынша біз Қазанғап көшесінде, Батыс ықшамауданда, Ленинградский көшесінде, және де 41-ші разъезд, Алтын Дала деген ықшам аудан тұрғын үй комплексте берілген үйлеріміз бағалары әртүрлі, мысалы 901 теңге дейін, 923 теңге дейін. Яғни осы компания өздері ақысын өздері белгілейді бағаларын. Жалпы, мына кешегі сіз айтқан 938 пәтерлер бұл қандай бағдарламаны азаматтар алды? Қазақстанский ипотечный компания 192 пәтер, 540 пәтер бұл тұрғын үй мәселесі, тұрғын банк аясында алынған зат, және де 206 пәтер ол кезектегі азаматтарға берілген үйлер. Жалпы осы санға әрине 234 пәтерді жас отбасыларды біз қосқан жоқпыз, себебі осы пәтерлерді арыздарды былтыр біз қабылдадық, және де осы жылы мамыр айында есінде болса жас отбасы басларға 230 пәтер тағы да қосымша берді. Жалпы осы тұрғын үй мәселесі тұрғын үй банкі бойынша айтып өтсақ, 540 пәтер 50% кезектегі азаматтың арасында үй берілді, және де 270 пәтер банктің салымшыларының арасында. Алдын ала пәтерге ақшасын төлеп қойған азаматтар алды дейсіз ғой. Жанаргүл, енді өкінішке орай уақытымыз шектеулі, өзіңіз білесіз. Дегенмен студияға келіп, осындай бір жақсы жаңалықтармен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Ал біз өз көрермендерімізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік.